Қазақстан мен Иордания арасы жақындай түседі. Екі елде әсіресе сауда-саттық және инвестициялық байланыс бекемделе бермек. Ол үшін логистиканы жетілдірген жөн. Ауыл шаруашылығы, энергетика, сондай-ақ әскери техника салаларындағы ынтымақтастық та тереңдете түсу керек. Бүгін Иордания королі Абдалла II-нің Қазақстанға ресми сапары кезінде осыған негіз болатын бірқатар келісімдер жасалды. Елдар Бақпаев рет-ретімен. Қазақстан мен Иордания Хашимит корольдігінің жыл санап байланысы бекемдеп келеді. Оған елімізге ресми сапармен келген Абдалла II бен Әл-Хусейннің Қазақстанға табан тіреуі дәлел. Бүгін қос ел басшылары Ақордада бас қосып, жаһандағы өзекті де өткір мәселелерді жан-жақты талқылады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Иордания королі II Абдалланы Ақордада айрықша ыстық ықласпен қарсы алды. Азияның оңтүстік-батысында орналасқан араб мемлекетімен арақашықтығымыз алшақ болғанымен, Иордания біз үшін рухани жақын елдердің бірі. Сол себепті де қос ел басшыларының мұндай бас қосулары екі ел үшін маңызды әрі мазмұнды болар хақ. Әзгіл типаттан кейін елбасы Иордания королімен екі жақты кездесу өткізді. Негізі Қазақстан мен Иорданияның дипломатиялық байланысы сонау 1993 жылдың 8 ақпанынан бастау алады. Ширек ғасырға жуық уақыт аралығында елдеріміз ауыл шаруашылығы, фармацевтика, қорғаныс салаларында ілкімді ілгерілеушілік байқатып үлгерді. Себебі қос елдің мақсаты ортақ, мүддесі бірі. Осы орайда Нұрсұлтан Назарбаев Иордания королі II Абдалланың таяу шығыста бейбітшілік пен қауіпсіздік орнатудағы рөлін ерекше атап өтті. Президент мәртебелі мейманның халықаралық қақтығыстар жағдайында халықтарды жақындата білгеніне тоқталып, оған ядролық қарусыз әлем және жақындық қауіпсіздік үшін халықаралық сыйлығын табыс етті. Нұрсұлтан Назарбаев Иорданияның Сирияға қаржылық және гуманитарлық көмек көрсетіп отырған тілге тиек етіп, бүкіл әлем осы бір бастаманы айрықша бағалауы тиіс екенін жеткізді. Мы приехали накануне 25-летия наших дипломатических отношений. За эти годы мы выстроили очень доверительные дружеские отношения. Иордания поддерживает инициативы Казахстана на международном уровне. Вы являетесь послом мира, призываете к миру без войны. Казахстан также в своем регионе пытается играть такую же роль. Мы являемся одним из лидеров антиядерного движения. Это признание ваших заслуг и надежда на то, что вы в условиях сейчас войны в Сирии, Ираке, во всем этом регионе продолжаете играть миротворческую роль, которая сближает народы. Екінші Абдалла ең әуелі елбасына қазақы қонақжайлық үшін алғысын білдірді. Және екел арасындағы сенімге селкеу түспегенін жеткізіп, әрі қарайда Қазақстан мен алыс-беріс арттыруға мүдделі екенін білдірді. Және ұлт көшбасшысының қолынан алған мұндай марапат мен үшін аса маңызды деп атап өтті ол. Құрметті президент мырза, біз Қазақстанның әлемдік қауіпсіздікке қосып келе жатқан үлесін жоғары бағалаймыз. Сондықтан сіздің көшбасшылық қабілетіңіз біз үшін аса маңызды. Бізге үнемі қолдау көрсететініңіз үшін Иордания халқының атынан алғыс білдіремін. Мен Астанаға ресми сапармен келгеніме шын жүректен қуаныштымын. Сіз таяу аралықта дипломатиялық қарым-қатынасының 25 жылдығын атап өтетіндігімізді тілге тиек еттіңіз. Дегенмен біздің қарым-қатынасымыз бұл датаға дейін менің әкемнен басталғанын білеміз. Иордания және бүкіл халықаралық қоғамдастық сіздің халықаралық аренадағы жанжалдарды реттеудегі айрықша рөліңізді біледі және бағалайды. Сіз ядролық таратпау саласындағы сын-қатерлердің стандарттарын, жауаптарын белгілеп қана қоймай, сонымен бірге этносаралық және конфессияаралық келісімде де зор табыстарға қол жеткіздіңіз. Қос елдің көшбасшылары бүгінгі бас қосуды түйіндей келе бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері үшін арнайы брифинг өткізді. Тараптар бұл сапардың нәтижелі өткенін ашық айтты. Басты мақсат Қазақстан мен Иордания Хашимит корольдігі арасындағы алыс-беріс пен барыс-келісті еселей түсу. Себебі соңғы уақыттағы көрсеткіш көңіл көншітпей отырса керекті. Ресми статистикаға сүйенсек, биыл қаңтар-тамыз айлары аралығында екі жақ тауар айналым 250 мың долларды құраған. Нұрсұлтан Назарбаев бұл олқылықтың орнын толтыру үшін көлік логистикасын жүйелі түрде жүзеге асыру қажет екеніне тоқталды. Екі жақты байланыстарға келетін болсақ, күн тәртібінде елдеріміз арасындағы сауда, экономикалық, инвестициялық өзара іс-қимылды нығайтуға ерекше мән береміз. Екі жақты экспорт-импорт тасымалдау бағасы кедергі келтіріп отыр.
Соған орай тиімді логистикалық қырналарын жеттірудің маңызы өте зор. Көліктің жүру жолының өте қиындығына байланысты сауда саттығымыз бүгінгі күнде төмен деңгейде тұр. Сондықтан біз келіссөздер барысында тағы да атап өттік. Бүгінгі кездерде Қазақстан, Түркменстан, Иран арқылы Парсы шығанағына жол шықты біріншіден. Екіншіден жаңағы да қол қойып келген біздің үкімет басшысы Турциядан Грузия арқылы Бакуға шығып, Бакудан Қазақстанға Каспий теңізі арқылы келген жаңадан жол ашылды. Бұл да Иорданияға баратын жолды жақындатуға мүмкіншілігін тиеді. Президент Иордания тарапы еліміздің ауыл шаруашылығы саласына ерекше қызығушылық білдіріп отырғанын айтты. Ендігі меже қос тараптың сұранысын толықтай қамтамасыз ету. Біріншіден ауыл шаруашылығы. Бұл салада өзара тиімді ынтымақтастық дамыту үшін мүмкіндігі зор екенін айтып өттік. Мысалы, Қазақстан Иорданияға ауыл шаруашылығы мал өнімдерін жеткізетін болса, Иорданиядан қыс және көктем айларында бізде жоқ кезде көкөніс пенен жеміс экспорттай алады. Бұны қалай жасау керек екенін біз айттық. Иорданияның Қазақстан сияқты баламалы энергия көздерін дамытуға мүдделі екенін ескеріп, серіктестік орнату мүмкіндігін қарастырдық. Әскери техникалық салада. Бұл салада ынтымақтастықты нығайтудың алғы шарттары бар. Осы бағыттарда осы жұмыстар қарай жетілдіру үшін үкіметаралық комиссияға біз тапсырма бердік. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан мен Иорданияның халықаралық және өңіраралық мәселелер бойынша ұстанымы ұқсас екенін айтты. Бұл ел таяу шығыста бейбітшілік пен қауіпсіздік орнату жолында маңызды рөл атқарып отырғанын көз көріп, құлақ естіп жүр. Бір ғана мысал. Бүгінде Иордания 1 300 000 сириялық босқынды қабылдап, Палестина мен Израиль арасындағы түйткілдердің бейбіт жолмен шешілуіне үлес қосқан. Демек, бейбітшілікті ту еткен қос елдің басымдық берген басты бағыттар да бірі. Осы орайда елбасы Иорданияның Астана процесіндегі рөлін ерекше атап өтіп, оның бақылаушы ел ретінде сириядағы ахуалды тұрақтандыруға зор үлес қосып отырғанына тоқталды. Атап айтқанда, сириядағы шиеленіс, Ирактағы жағдай, Катар төңірегіндегі дағдарыс және басқа проблемалар туралы ой бөлістік. Сирия дағдарысы қазіргі уақыттың ең ірі шиеленісінің бірі екенін білесіздер. Қазақстан Сирия дағдарысын шешуге бағытталған барлық бастамаларды қолдайды. Астанадағы келіссөздер нәтижесінде Сириядағы зорлық зомбылық айтарлықтай азайып, жергілікті халықтың бейбіт өмірге оралуына мүмкіндік туды. Осылайша Женевадағы келіссөздерге қосымша алаң болып саналатын Астана процесі өзінің тиімділігін көрсетіп, халықаралық жағдайда қолдау тауып отыр. Тараптар сондай-ақ алдағы уақытта екі елдің арнайы қызметтері халықаралық терроризм мен діни экстремизмге қарсы күрес жүргізу мақсатында бірлесіп жұмыс атқаратынын да ашық айтты. Бұл ретте Иордания королі Қазақстанның әлемдік терроризммен және діни экстремизммен күрес жүргізуге барынша күш салып отырғанын қаперге салды. Бүгінде терроризм мен экстремизм мәселесі өте өзекті болып отыр. Біз болашақта террорлық топтардың жаһанға жаңа қауіп төндіргенін қаламаймыз. Осы орайда Сириядағы сергелденге немқұрайлы қарауға болмайды. Сіздер Сирия шиеленісін шешуге бірге атсалысып, Женевадағы келіссөздердің сәтті өтуіне барлық жағдайды жасап отырсыздар. Және бүгінгі маған бұйырған марапаттың атауы мен үшін өте маңызды. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, сізге кезекті рет алғысымды білдіруге рұқсат етіңіз. Нұрсұлтан Назарбаев Иордания тарапына Экспо 2017 көрмесіне белсенді қатысқан үшін ризашылық білдірді. Тараптар бұл кездесу екі ел арасында қарым-қатынасты нығайта түсетініне сенім білдірді. Кездесу соңында екі елдің мамандары бірқатар құжаттарға қол қойып, алға қойылған міндеттерді мінсіз атқаруға уағдаласып тарқасты. Елдар Бақпаев, Ержан Қанапияұлы, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, президент Теле радио кешенінің көмегімен хабар 24 Астана.